Габит Мүсірепов ауданында жаңа жыл мерекесі қарсаңда жаңа хоккей корты ашылды. Сұңқар деп аталған бұл нысанда жас спортшыларды дайындауға бар қолайлы жағдайлар жасалған. Жалпы биыл 5 аудан орталығында хоккей корттары салынуда. Жыл соңына дейін Мамлюткада ашылады. Қаңтар айында Булаев пен Тимирязевте хоккей кешендері қолданысқа беріледі. Давай Шимкада ашылған спорт нысанының жұмысымен өңір басшысы Құмар Ақсақалов танысты. Қызметкерлерінің тұрмыс жағдайын жақсарту кәсіпорынның өркендеуінің кепілі. Есіл Гаран жауапкершілігі шектеулі серіктестігі астық сақтаумен айналысады. Өндірісте 60 адам жұмыс істейді. Қызметкерлерінің баспана мәселесін шешу мақсатында кәсіпорын басшылығы үйлер сала бастады. Қазірдің өзінде 7 баспана дайын. Біреуінің құны 14 миллион теңгені құрайды. Ауданы 118 шаршы метр. В прошлом году насилие мы 428 домов построили. Өткен жылы біз елді мекендерде 428 үй салдық. Биыл жоспарда тағы 800 үй салу болса, оның 150-ін кәсіпкерлердің өздері тұрғызып жатыр. Оған қоса, келесі жылдан бастап жұмысшылар үшін тұрғын үй құрылысына арналған қаражаттар субсидияланатын болады. Бұл да қызметкерлер үшін жақсы көмек. Үй құрылысы басталмас бұрын баспана жоспары тұрғындармен келісіледі. Әр отбасының тілегі ескеріледі. Үйлер кең, ең бастысы жылы, дейді серіктестік директоры. Өңір басшысы былтыр әр аудан орталығында жабық хоккей корты болуға жеттігін айтты. Қазіргі уақытта 7 ауданда осындай нысан бар. Енді олардың тізіміне Габит Мүсірепов ауданы да қосылды. Жоба құны 72 миллион теңге. Габит Мүсірепов ауданының Локомотив хоккей командасының ойыншысымын. Жабық хоккей кортын салып бергеніне өте қуаныштымыз. Енді ешқандай ауырайы біздің дайындығымызға кедергі емес. Большое спасибо Акиму района, Акиму области. Аудан әкіміне алғыс айтамын. Енді уақытты зая кетірмей тек жарыстарға дайындалатын боламыз. Жаңамызды алғашқылардың бірі болып өңір басшысы сынап көрді. Құмар Ақсақалов өзі көп жыл бойы хоккей ойынымен әуестенеді. Жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан ол спортпен шұғылдануға уақыт табады. Спорт жасайда хорошо. Мұздың сапасы жақсы, спортпен әрқашанда айналысу керек. Әр ауданда стадион жанынан хоккей корты, спорт кешені салыну керек. Бұл кіші олимпиада ауылына айналмақ. Келесі жылы бұл кешендерде футбол, хоккей, баскетбол және волейболдан тұрақты чемпионаттар өткізетін боламыз. Биыл аудандарда 6 спорттық сауықтыру кешенінің құрылысы жалғасуда. Аталмыш нысандар спорт жарыстарының орталығына айналмақ. Хоккей кортында спортшылар үшін бар жағдай жасалған. Мұз айдыны мен киім жайды жылы өткел байланыстырады. Сондықтан жаттығуға келгендер киімдерін ауыстыру үшін далаға шықпайды. Сая Қайыпова, Илья Кудрюков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.